Ешкімге көрсетпеймін, аламда көк көшамын. Еламан Есентаев жарын жұрт көзінен тасада ұстаймын дейтін. Алайда бүгін эксклюзивті түрде бізді тойына шақырып, келінің бетін ашты. Дәл қазір роднойдың тойындамыз. Төрт жүзге жуық қонақтың басын қосып ақтастархан жайған Елеман Есентаевтың әулеті бұл күнді асыға күткен. Отбасының кенжесі бүгін өз алдына отау түгуде. Продюсер әрі актердің мың сұлудың ішінен таңдағаны өзінің сыныптасы Аружан. Мен жасырған жоқпын. Мен инстаграмды жүргізбеймін просто. Мен блогер емеспін, мен актер емеспін. Мен жасырған жоқпын. Актер емеспін. Ау? Актер емессіз ба? Ондай актер емеспін, олай беріліп кеткен актер емеспін. Есентаевтың сөзден жаңылып, сасқалақтауы түсінікті. Сері күні кеше қазақы салт-дәстүрмен Аружанды ұзатып әкелгендіктен әлі шаршауы да уайымы да басылмаған. Десе де бақыттан бал бұл жанғаны көріні уақытыр. Жүрегі өте кең, адамгершілігі мол. Елеман сүйгеніне ұсынысты жаз айларында Түркияның Анталия қаласында жасаған. Сүйгенімнің ата-анасы оңтүстіктің тумасы болғандықтан дәстүрден аттамадым. Қалың малын тиісінше төледім дейді. Қалың мал ма? Қай жақын қызы? 5 миллион теңге. Мәссаған. Құрметті аға, ең бірінші ассалаумағалейкум деп деп амандасып алайық. Уағалейкум ассалам десеңіздер шапалақтарың жетер. Жас келінің бетін Қабдол Тілеков ашты. Сері Еламанның арнайы шақыртуымен келген. Мен осы сыйлыққа бет ашарымды алып келдім, бет ашарымды ашып бердім. Менікі де сол 500 мың аз емес, сол бет ашарымды алып келдім, солай келістік. Тойды тізгіндеген Нұрболхан Шарапов Қабдолмен бірлесе Есентаевтың достарының жомарттығына анықтады. Рамазан Амантаев пен Индира Сабирова 150 мың салса, актриса Ағырке Арыс 120 мың, ал Бека Изи 100 мың теңгемен табақты толтырды. Мәрттіктің шыңын актер Дәулет Нұрасхан мен блогер Айоко Поштың жары Шалқар көрсетті. Қос сері де бет ашарға 500 мыңнан табыстады. Бергендерге айтып қоямын, қайтарып берейінші мен деп ше. Сөйтсем, жоқ, беташар деп. Шынымен бәрі шын жүректен беріп отыр екен. Бүгін енді сіздің өзіңіздің де қалтаңыз кішкене майланды ғой. Кім рахмет ретінде салды ма, не үшін қанша жинадыңыз? Санайықшы сол. 30, 40, 50, 55, 57 мың. Бұған дейінгі жүргізген беташарларыңызда үлкен сома қандай болды? Ең көп салған жаңа достарынан примерін айтайын, 3 миллион бір жігіт салғаны бар. Қарыз болды ма білмеймін, әйтеуір 3 миллионды сол жерде берді ғой. Бұл қазір беташарға салғандарыңыз ба, жоқ әлде тойанамен бірге ма? Қалай есептейсіз? Білмеймін енді. Тойана бөлек болар, беташар бөлек. 150-ден кейін тағы қанша саласыз? 150 мың? Одан кейін 4 анша. Әрқайсысының гонорары бар, иә? Шамамен қанша болып тұр? Миллионнан асып тұр менікі. Жаныңыздан келіншегіңіз көрмеді. Ата-анамның ақ батасын алып қалаға бөлек шыққан жайымыз бар. Сол ол кісі қазір жаңа үйдің мәселелерімен өзі шыға алмай қалды. Тойға жалғыз өзі келгендердің тағы бір актриса Ағырке Арыс. Жолдасым келген жоқ, өйткені біз балаларымыз әлі майда. Сондықтан сенің более сеған жақын родноын ғой деп мені жіберді. Бұдан бөлек жас жұбайларға достары бал айына саяхатқа билет сыйлады. Екі жасы көтерген шағыраға билет керек есе.